Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетіне алғаш рет келген Асхат Аймағамбетов алдымен студенттермен естелікке суретке түсті. Кейін университеттегі тарихи жәдігерлерді тамашалаған ол, үшінші мегаполиске келудегі басты мақсатын түсіндірді. Мектеп, колледждерді аралап қарадық, ұжымдармен кездестік. Біраз сұрақтар болды, ең басты мәселелерді талқыладық, жаңағы ұстаздардың статус туралы заң жобасын. Мемлекеттік бағдарламаны біз қазір келесі 5 жылдыққа дайындап жатырмыз. Және де мемлекет басшысының тапсырмалары жолдауда айтылған, және де тамыз конференциясында айтылған осы мәселелерді бүгін талқылап, әріптестерімізбен ұсыныстарын қабылдап, осындай бір жақсы кездесу болды. Еліміздің бас ұстазы коворкинг орталығындағы студенттермен тілдесті. Ведомство басшысына студенттер қолынан шыққан роботтар мен мультфильмдер ұсынылды. Асхат Аймағамбетов қаладағы мектептерді де аралап көрді. Ұстаздың көкейінде жүрген сауалдарға жауап беріп, саладағы шешімін таппай отырған мәселелерді екшеді.